нью йорк полициясы метрода оқ атып 23 адамды жаралаған күдіктін ұстады 61 жастағы афроамерикалық фрэнк джеймске көлікте лаңкестік шабуыл жасады деген айып тағылды кінәсі дәлелденсе ол өмір бақи бас бостандығынан айырылады полицияның дерегінше күдікті бұған дейін түрлі заң бұзылып, 12 мәрте ұсталған еске салайын нью йорктың бруклин ауданының метро станциясында осыдан екі күн бұрын атыс болған қара нәсілді ер адам канистрадан әдейі түтін шығарып жолаушыларға оқ оға атып ізін суытқан полиция алдымен күдіктінің көлігін тауып кейін фрэнк джеймстің өзін ұстады